Жоғарғы оқу орнының соңғы курс студенттеріне құлақ қағыс. Бір ғана облысқа қарасты Жамбыл ауданының өзінде дәл қазіргі кезеңде 11 дәрігер маман қажеттілігі туындап отыр. Ендеше қағазды алып ауылдаймаққа барып алғашқы жұмыс өтіліңізді ауылдан бастаңыз. Өйткені 2024 жылдан бастап дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы берілетін жәрдемақының пайызы өседі. 2009 жылдан бері жүзеге асырылған бағдарламаға биылғы жылда біраз өзгерістер енгізілді. Жас мамандар өтініштерді онлайн тапсыруға мүмкіндік алды. Сонымен қатар тұрғын үй алу, отбасы банк арқылы жүзеге асырылуда. Ендігіде аудан орталықтарына жұмыс істеуге барсаңыз, бюджеттік кредит 2,5 мың айлық есептік көрсеткіш болса, ауылдық елді мекендерге 2 мыңға дейін өспек. 2009 жылдан бастап 300-ден аса адам көтерме жәрдемақы алса ауданға келген. Ал 150-ге жуық адам тұрғын үй алуға кредит және несие алып тұрғын үйлерін алып бүгінгі таңда жұмыстарын атқаруда. Оның көлемі жыл сайын ауысып тұрады. Көтерме жәрдемақының көлемі 100 айлық есептік көрсеткіш. Ол дегеніміз биылғы жылға 3,345,000 теңге көлемінде. Ал тұрғын үй алу үшін 1,500 айлық есептік көрсеткіш. Ол дегеніміз 5,100,000 теңге көлемінде. Ернұр Бөрбек биыл оқуын Алматы қаласында аяқтаған, дипломын қолына алып туып өскен жеріне келді. Қазір ауданда ветеринар маманы болып жұмыс істейді. Жас маман жұмыс орнында тәжірибе жинақтап, әрі бір жолғы әлеуметтік көмекке де қол жеткізген. Баспаналы болатын күнде алыс емес дейді. Қазіргі таңда біз осы 90 айы соңғы жылдың соңы болсын, біз астына керекті вакцинаға бар, малдығы салынатын екпелер бар, барлығы егіліп. Жоспар бойынша орындалып кетіп жатыр. Қосымша далада келетін хаттар бар, тағы басқа, соларға жауап беріп жатырмыз. Қазір осы жаққа кіргелі мен жәрдемақысын алдым. Алматы қаласын бітіргенмін. Қазақ ұлттық аграрлық университетін бітіріп келген едім. Сонда 5 жыл оқыдым. Дәл осылай 2023 жылы Жамбыл ауданына жұмыс істеуге келген 20 жас маман көтерме жәрдемақыға қол жеткізген. Оның 5-еуі дәрігер болса, 7-еуі білім саласында еңбек етуде. Сонымен қатар 8 маман ауыл шаруашылық, мәдениет, спорт, мемлекеттік қызметке жұмысқа орналасқан. Мархабат Көпбосынова, Сапар Серікұлы, Айқын Ақпарат.